Рухани келісім күнін өңіріміздегі бірнеше ұлттың өкілдері Құрманғазы атындағы мәдениет сарайында атап өтті. Қатысушыларға Атырау облысы дін істері басқармасы арнайы көрме ұйымдастырды. 26 жыл бұрын Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен бірінші бүкіләлемдік рухани келісім конгресі өткен болатын. Осы күннен бастап Қазақстанда рухани келісім күні тойланады. 130 ұлт пен ұлыс өкілі мекен еткен елдің тірегі рухани келісімде. Елімізде 17 дін ресми тіркеуден өткен. Әрқайсысына құрмет жоғары. Атыраулықтарды атаулы күнмен облыс әкімінің орынбасары Әлібек Нәутиев құттықтап, өңіріміздегі қоғамдық саяси тұрақтылықты нығайтуға үлес қосқан бір топ маманға облыс басшысының алғыс хатын тапсырды. Аумақта өмір сүріп жатқан 80 астам ұлттар мен ұлыстардың біріккен достықты үлкен жұмысының нәтижесінде аумағымызда саяси ахуал тұрақты, еліміздің әлеуметтік-экономикалық жағдайы жақсарып, әлеуеті жақсарып келе жатыр. Қазақ бірлік түбі береке ырыс алды ынтымақ бұзылмайтын қорған деген екен. Олай болатын болса осы бірлігіміздің нәтижесінде келген біздің берекеміз көбейе берсін.